Қайырлы күн, достар! Мен сіздерге бүгін телефонның интернет жылдамдығын тексеретін боламыз. Телефонда біріншісі мына Google Chromeға кіретін боламыз. Google Chrome кірдік, ары жаққа жазамыз поисковикке speed test. Speed test жаздық, мына бастық, үстін басамыз. Басқаннан кейін бізде дайын тұрады, мына «Начать» деп басамыз. Бізде уже интернеттің жылдамдығын тексеретін болады. Мына кетті, пинг 59 болып тұр, бұл жақсы. Кетті, кетті, кетті. Бізде қазір Wi-Fi дікін тексеріп отыр осы тұрғанда, скорості. Біздікі мобильныйдікі басқалай болуы мүмкін, мүмкін біреудікі 1 болуы мүмкін, 5 болуы мүмкін, әркімдікі әртүрлі. Ал кетті, менікі 11 де 33 болып тұр, жылдамдығым өте жақсы. Екінші тәсіліміз бар, оны шығамыз. Шыққаннан кейін Play Marketте speed test деп, мына оң жақтарыңызда тұр speed test, қара сондай, басып аласыз, жүктеп аласыздар. Соның ішін ашқаннан кейін дайын тұрады, ешқандай установка керек емес. Бұны да дәл сондай, просто бір приложение, үстін басамыз. Мына астына қарап тұрсаңыз, Билайн KZ Қызылорда деп қаламыз көрсетіп тұр, қай қаладан екенін. Бұның бір жақсы жері, бірінші мына сол жақта жоғарыда көрсеңіздер, пинг 23-ті көрсетіп тұр, и сосын скачивание, загрузканы көрсетеді. Бұл бір жақсы жері екеуінде. Мына кетті. Скачивание көрсетті, енді загрузка көрсететін болады бізге. Қазір тексеріп жатыр. Міне, тексеріп болды. Бізде пингіміз 23 болды, скачиваниеміз 10 да 5, загрузкамыз 12 де 7. Осылай сіз телефондарыңызды әрқашанда тексеріп жүріңіздер жылдамдықтарын интернеттерін. Жақсы, сау болыңыз.